Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Құрметті оқушылар, осы видеоға лайк басасыздар ма, подписация деген кнопка бар. Соны басып қойыңыздар, я. Оқушылар, мен сіздерден өтініп сұраймын, я. Біліп жүріңіз, жазылыңыздар, өтініш. Синоним дегеніміз не? Синоним айтылуы әртүрлі, бірақ мағыналары бір-біріне жақын сөздер. Синонимдер кем-кетігінде екі сөзден болады, одан да көп сөзден болуы мүмкін. Мысалы, сабырлы, байсалды, төзімді, ұстамды, салмақты. Екі сөздің сырт формасы мүлдем басқа болып келуінен жасалады. Адам кісі, ел халық, надан топас, үлкен зор, әдейі қасақана, нану, сену, тағы басқа. Кейде синонимдік қатарға енген сөздердің бірді екілі дыбыстарында ғана өзгеріс болып келеді. Мысалы, мағлұмат, мәлімет, тағы басқа. Түбірлерге қосымшалар қосып, негізгі түбір мен туынды, түбір бір-біріне синоним болады. Жара, жарақат, ағын, ағыс, ық, ықтасын, қап, қапшық, келім, келіншек, тағы басқа. Синонимге тән негізгі 5 түрлі белгі бар. Синонимдер кемінде екі сөз болуы керек. Синонимдерге енетін сөздердің мағыналары үйде жақын болуы керек. Синонимдер үнемі бір сөз табынан болуы керек. Синонимдер белгілі бір сөз табына тән грамматикалық тұлғада тұруы шарт. Бірін-бірі ауыстыратын синонимдер сөйлемінің бірақ мүшесіне қызметін атқаруы керек. Синонимдер негізінен үш сөз табынан жасалады. Зат есімінен жасалған синонимдер кескін, пішін, бейне, мүсін, тағы басқа. Сын есімінен жасалған синонимдер қайғылы, уайымды, мұнды, қасіретті, қапалы, тағы басқа. Етістіктен жасалған синонимдер айту, жеткізу, сөйлеу, хабарлау, тағы басқа. Сондай-ақ синоним қатары үстеулерден де болуы мүмкін. Мысалы, Жақып бұл хабарды шапшан жеткізді. Жақып бұл хабарды тез жеткізді. Жақып бұл хабарды дереу жеткізді. Жақып бұл хабарды жедел жеткізді. Оқушылар, біліп жүріңіздер, жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Мен сіздерден өтініп сұраймын. Өтініш. Лайк басуды ұмытпағайсыздар.